Tempo has reached critical level. Tempo has reached critical level. У, салам алейкум. Вообще, салам, короче, міне, бүгін деген мен мына жаққа 2000 рубль салдым. Алдында 1000 рубль салған едім, бүгін 2000 рубль салдым. Өйткені алдында сливать еткен жоқ мені тотально, өйткені қайтып берді, сливать етіп келді да қайтып берді. Енді мен қазір бұны топовый қылып жасайын деп жатырмын. 2000 рубльден пышақ шығарып алуға көреміз ғой, короче. Если пышақ шығарып алсақ, вообще топовый болады. Бүгін сразу қымбатынан бастаймыз ба или сразу на 1000 рубль Dragon Lord деген ашайық. Екеуге жете ма? Екеуге жетеді, давай. Dragon Lord. Что будешь ждать? Давай, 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 давай. У, Квадрат. Квадрат қымбат тұрмайды екен ғой, да? Енді жетпейді. Енді біреу ашамыз. Квадрат қымбат тұратын еді ғой. Давай хотрод берсем, ана хотрод, хотрод. Ягуар, білмеймін қанша тұратын. Да не, сливает что-то. Сливать етіп отыр. Стандарт, стандарт кейс дейді. Мед, мед дейді, мед. Үшеу. Екеу. Пышақ берсейші, пышақ, пышақ, пышақ. Мынаны білмеймін қанша тұратынын. 1500, ал көп. Давай, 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 давай. Оу, дедлайн. У, норма. Не норма. 400. Нормально тұратын заттар бағасы. Не оған бағасы түсіп кеткен бе? Dragon King и нормально. Давай фастом керек. Окуп. Окуп емес. Окуп емес. Окуп емес. Минус. Минус. Деньги тратится, тратится, ғой. Қанша? Минус. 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 Енді ақша жетпейді ау деймін. Не бәле болды. Давай. Окей. Давай. Апгрейд көрейік, апгрейд. 11. 10. Апгрейд. Апгрейд. Вот так вот. 50, 50, неше процент? 11%. Тез тез көре бер. Оу, щит. Давай. О, екіншісі де. Чего? 100 емес, 50, 50. Жестко, жестко, жестко. И, не, точно не будет. Да? Да? Ладно, да, бәсе. Бәсе, бәсе. Бірақ аналар жестко кетті. Бірақ қазақша құртып жатырық негізі, да? Қазір сливать етеміз бәрін. Қазір бәрін сливать етеміз. Сөйтеміз соңында бір нормально бабки. Бүгін 10 000 теңге салдым. Алдында түскен промокодпен 13 000 теңгедей болды. Қазір енді көреміз. Давай, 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 давай. Мен микрофон алайын деп жатырмын жақында. Көреміз қандай микрофон алатынымды. Бірақ микрофон алу керек, ол точно. Мына микрофонмен болмайды. 300 рубль. Неше процент? 16%. Давай. Дай, пожалуйста, дай. Дай, бере салшы, бере салшы. Бере салшы. Бере салмадың ба? Менде неше? 10 мың ба? 10 мың. 10 мың, 10 мың. Мынаны ашуға болады, платинумды. Бірақ ашпаймыз да. Менде қанша бар? Мың, 1000 ақ рубль қалыпты. Алдында бірақ 1000 рубльден бастаған едік. Қазір 1000 ақ рубль қалды деп отырық. Өсіп жатырық қой, өсіп жатырық. Уровень, уровень дейді ғой. Не твой уровень. Мынау механа пушка. Нормально. Давай. Недостаточно денег. 800 рублей. О. Окей. Уху, нормально, нормально. Маған енді мындай скин керек екен шығару үшін. Бір топовый скин болмаса. Давай осыларды неге алып апгрейдқа салып жіберейік. 2000, 2000, 2000 слишком болды, давай, 15%, да, 1000. 30, 30%. Да, попробуем. Что тут? Что тут? Кетсе 300 рубль кетеді. Давай, давай. А. Давай, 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 пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Сливает. Жестко сливает. Неше рубль бар менде? 60 қалыпты. Одан үшеуі жетпейді, екеуі жетеді. Открываем. О, shit. Продаем, продаем. Нормально, нормально. Қанша? 12 мың. Мына 24 мың по-любому жетпейді. Мына 10 мыңдықты асып жіберейік. Давай. Давай, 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 давай. Мына пышақтар, мына соңғы рядты қара жер, соңғы рядты қара жер. На халяву нормально. На халяву. 2000 рубль. Нормально. Осыны шығарып аламын. Ана бағанағы калашты бекер сатып жібердім. Жаңағы калашты бекер сатып жібердім бар ғой. Сол калаш шығарып алуыма болатын еді. Мынау 2000 рубль тұрады. Қазір бұны сатқанның смыслы жоқ. Өйткені сатып жіберсем, баланс мына жаққа түседі да. 2000. Оның вообще смысла нету. Короче. Міне, көріп тұрсыңдар ғой да. Бұл 2000 рубль тұрады. Уже окуп, мынаны сатпағанда осы екеуін шығарып алатын едім. Ай, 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 қазір енді нормально пушка тұрғанда енді бермейді ау деймін. Да, да, АВП, ВАПа қанша? 5, 5 ашамыз. Да, любой АВП нормально бірақ. Redline там. Ай, арзан, арзан. Пау, пау. Арзан, арзандар бәрі. Мына окуп. Фастом. Жібердім. Ну, тағы да окуп. Маған Фобос, маған Фобос керек. Либо Азимов там осылар. Мортис түссе, вообще топовый болады. Ай, өтіп кетті. 100 рубль. Да, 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 да. Мортис, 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 Мортис. Фобус. Да, Фобус та сол бағада тұрады екен ғой. Короче, қазір ашам. Менде қанша бар? На фул ашу керек. Короче, на фул ашам. Ашылды. Қазір енді Дигл үшеу, екеу ашамын. Че-то бір нәрсе түсті ау деймін. Да. Жетпейді, 37. 47, 47-ге не бар? 47-ге тас жоқ. 47. Вот, вот, фастом открываем, вот сюда. О, shit, не бар екен? Галил. Мынау, мынау керек емес. Мынау керек емес. Мынау конкурсқа керек. Мынау конкурсқа. Мынау нормально, нормально. Короче, мынаның бәрі конкурсқа. Ал ана МК өзіме ғой, короче. Понимаете, да? 10 000 теңгенің МКсы қайда, қайда кеттің? 10 000 теңгенің МКсы. Короче, болды, міне, қазір көреміз, бұл қанша теңге екенін. Копируем. Теңге емес. Ай, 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 11 000, 12 000-ның несі? Не дейді өзі? Менде ең топовый мынау дейді, бірақ бұл емес мынау. Короче, бәріңе рахмет осы уақытқа дейін көргендеріңе. Қанша минут болды видео? 10 минут, нормально. Мынаған енді өткен видеоңда, видеодағы просмотрларға рахмет от души. Ютуб канал көтеріліп жатыр, рахмет. Давайте бір аптадан кейін осы заттар кетсе, ол заттар кетсе, либо мына Диглды, либо мына АВП-ны, сол екеуінің біреуін ойнатамын бір аптадан кейін. Қалғандарын реально ақшаға сатып жіберемін ба, көреміз. Бірақ осы видео топовый болды, окуптармен дерзкий болды. Если осындай сайттардан шаршасаңдар, онда лайк басып кетіңдер. Если лайк, 100 лайк жинаса, 100 лайк, жоқ, 100 лайк көп болып кетеді, 50 лайк жинаса, онда мен неге көшемін, білмеймін, казино или сайттарға барып, осындай 10 000-дай ақшалар салып. Давайте, сау болыңдар, давайте, давайте, давайте.